Израильге соғыса білмейтін армия не үшін керек? Израильдік Энерджи басылымының шолушысы Йоав Сорикті осы сауал толғандырыпты. Ол билік әдейі тоқтатқан әскери арнайы операциялардың мән-жайы туралы егжей-тегжейлі баяндайды. Үкіметтің газадағы операцияларды тоқтатпақ болғанын жерасты өткелдерін жауып тастау шараларымен ақтап алуға болады. Өйткені бұл төнген қатерді белгісіз мерзімге кейінге шегереді. Бұл ретте израильдік әскери қызметшілерді құрбанға шалуды қаламаған мемлекеттік саяси мүдделер бар екендігін ескеру керек деп түсіндіреді мақала авторы. Сорик бұл әскери операцияларды дамылсыз жалғастырып, осы шаралар шеңберінде Хамасқа қуатты соққылар беру керектігін ұсынады. Мақала авторының пікірінше, жағдайды бақылаудың аймақтық деңгейдегі жаңа стратегиясын қалыптастыру керек. Сектордағы халықтың жарқын болашағы туралы да ойлаған жөн. Француздық слайд басылымы газа секторындағы жағдайға өз көзқарасын білдіріпті. Журналист Жак Бениуш өз мақаласында Биньямин Нетаньяхуге қолда бар мүмкіндікті пайдаланып, Палестина автономиясымен келіссөзге келіп, мемлекет құру қамына кірісу керектігін жазады. Әскери әлеуеті мен сарбаздарының тыңғылықты дайындығы арқасында Сахалдың жеңіске жеткеніне Израильде әскери сарапшылар да күмән келтірмейді. Дегенмен барлық араб мемлекеттерімен болған кикілжіңдер жайын саралай келсек, Израиль бұл жолы дипломатиялық жеңіліске шырағанын жоққа шығара алмаймыз. Мақала авторы ақырзаманға бергісіз болған 1973 жылды еске салады. Ол кезде қарулы қақтығыста жеңіске жеткен Израильге ауыр айыптар тағылған еді. Барлық африкалық мемлекеттер, тіпті кейбір оңтүстік америкалық мемлекеттер бұл елмен арадағы дипломатиялық байланысты бірден доғарды. Ал Сенегал секілді мемлекеттер, егер Нетаньяху саяси ұстанымын өзгертпеген жағдайда осындай шараларды енгізуді ойластыруға кірісіпті. Сюр 18.10 басылымында Альфредо Торро Хардидің қызықты мақаласын оқи аласыздар. Мақала авторы бастан өткерген жағдайына қарамастан Вашингтонның Бейжіңмен байланыс орнатқаны туралы толғанады. Журналист австралиялық белгілі сарапшы Хью Уайтпен сұхбаттасып, маманның қызықты пікірлерін ұсынады. Уайт Шығыс Азияда өз үстемдігін орнатпақ болған ақштың әрекетіне не түрткі болғанын, сонымен қатар Қытайды тең құқылы стратегиялық әріптес ретінде танудан бас тартқаны туралы баяндайды. Ақштың мұндай ұстанымын түсіну үшін тарихқа көз жүгірту керек. Әуе Қытайды жақын арада әлемдегі белді экономикалық державаға айналатынын мойындауға ниеттемес. Содан болар Қытайдың өзін тең құқылы мемлекет ретінде тану туралы ұсынысын Құрама Штаттар әлі күнге елеусіз қалдырып, ұстамдылық танытып келеді. Дегенмен уақыт өз әмірін жүргізбей қоймайды, дейді Хью Уайт. Осыған дейінгі жағдай бөлек те, қазір қалыптасқан ахуал бір басқа. Сондықтан көзқарастар да уақытқа сай өзгеріп тұрады. Қытай кеңестер одағы немесе Гитлердің Германиясы емес. Қытай әлемдік қауымдастықты өзін мойындатуға талпынуда. Бұл үшін ол өзінің әлемдегі экономикалық салмағын алға тосып, дүниежүзілік деңгейдегі супердержава ретінде танытпақ. Бүгінгі таңда ақштың Қытай сатып алған мемлекеттік қарызы рекордтық деңгейге дейін жетіп, 1,2 триллион долларды құрады. Осылайша Бейжің Құрама Штаттардың борышкерлік қолхатына сүйеніп, өзінің валюталық резервінің 1/3 жұмсады. Бұл шамамен 3,82 триллион долларды құрайды. Осындай терең экономикалық байланыс орнатқан мемлекеттердің арасы қандай да бір алауыздықтың болуы мүмкін бе? Мақала авторы өзінің сұхбаттасына осы тектес сауалдарды жаудырыпты. Құрама Штаттар өзінің назарын солтүстік мұзды мұхитына аударғаны дұрыс. Осындай тақырыптағы мақаланы Washington Post басылымы жариялапты. Басылымның жазуынша, биылғы жазда Жапония, Қытай, Ресей мен Швеция өздерінің мұз жарғыш кемелерін солтүстік мұзды мұхитының америкалық бөлігіне бағыттапты. Бұл аймақта олар навигациялық маршруттар арқылы ақпарат жинап, климаттың өзгеруінің жабайы табиғатқа әсері қандай боларын тексереді. Ал бұл кезде Вашингтон Арктикадағы мемлекеттердің жауапкершілігіне мән беруге асығар емес. Республикашылар партиясының мүшесі Дон Янг бұл туралы былай дейді. Біз мұның зардабын әлі ақтартамыз. Өзге мемлекеттер тек бізге ғана тиесілі экономикалық аймақты барынша пайдаланып, жүзіп, бұрғылау жұмыстарын жүргізуге кірісіп кетті. Осылайша біздің меншігіміздегі мекенге өзгелер көз алартуын доғарар емес. Бұл пікірмен келіскен демократы Рик Ларсен де Құрама Штаттардың қол қусырып отыруы бекершілік дейді. Өйткені өзге мемлекеттер ақштың иелігіндегі аймақта баса көктеп, өз билігін жүргізіп жатыр. Сондықтан қарап отыруға болмайды, дейді демократтар өкілі.